Армысыз қадірлі көрермен, АЭС-ке байланысты референдумды әдеттегідей белгі ұсынып отыр. 1991 жылдан бергі Қазақстан тарихында барлығы 4 рет референдум өтіп, 4-үнде де биліктің айтқаны орындалды. Ең алғашқы референдум 1991 жылы 17 наурызда өтті. Бұл референдумда Қазақстан халқының 90%-дан астамы ССР-ді сақтап қалуды қолдады. Өйткені бұл кезде Қазақстан басшысы Назарбаев ССР-ді сақтап қалуды белсенді жақтаушылардың бірі еді. Келесі референдум 95 жылы 25 сәуірде өтіп, Назарбаевтың өкілеттігін 2000 жылға дейін ұзартты. Билік халықтың 95% қолдады деп мәлімдеді. Артынша 95 жылы 30 тамызда тағы да референдум өткізіп, Назарбаевтың қолына бүкіл билікті конституциялық жолмен жинап бергенін білесіздер. 2022 жылғы соңғы референдум Назарбаевтан елбасы мәртебесін алып тастады. Құдай қаласа, енді 5-ші референдум өткелі отыр. Республикалық референдум туралы заңның 11-ші бабы бойынша референдум өткізу туралы бастаманы тек билік қана емес, қарапайым халық та көтере алады. Ол үшін барлық облыс, Астана мен республикалық маңызы бар қалаларды қамти отырып, 200 мың адам қол жинаса жеткілікті. Яғни 200 мың адамның қолын жинайсыз да, президент мырза, ал енді референдум өткізу жөнінде жарлық шығарыңыз дейсіз. Қағаз жүзінде ғана, іс жүзінде Қазақстанда мұндай референдум болған емес. Бұл Қазақстан азаматтары мұндай құқығын пайдаланғысы келмейді дегенді білдірмейді. Мұны Қазақстан оппозициялық күштері әлденеше рет пайдаланғысы келді, бірақ билік түрлі сылтау айтып ешқашан жол берген емес. Соның біреуін ғана айтайық. Естеріңізде болса, сонау 2003 жылы Тасмағамбетов үкіметі парламентке жер туралы заң ұсынып, соңы үлкен дау-дамайға ұласқан еді. Ол заңда ауыл шаруашылығына арналған жерді жекеменшікке беру, сату мәселесі көрсетілген болатын. Осыған байланысты халық арасында наразылық туып, парламентте отырған аз-маз оппозициялық күштер заңға қарсы шықты. Сөйтіп қоғам белсенділері мен оппозициялық депутаттар бірігіп, бұл мәселені республикалық референдумға шығару туралы бастама көтерді. 2003 жылы мамырда жер мәселесіне арналған республикалық референдум өткізу жөніндегі қоғамдық комитеттің төрағасы болып Балташ Тұрсынбаев сайланды. Бұл жай ғана көп комитеттің бірі болған жоқ. Қазақстанның бүкіл облысын автокеруімен аралап шықты. Сөйтіп республикалық қозғалысқа айнала жазады. Қазақстанның барлық облысынан Алматыға делегация жиналды. Сөйтіп жүргенде ресми газеттер Балташ мырза іннен шықты деп жазды. Көп өтпей Тұрсынбаевтың мәшинесін белгісіз біреулер өртеп жіберді. Парламенттен 14 депутат Назарбаевқа жер кодексіне қол қоюға асықпаңыз. Бұл мәселені референдумға шығарыңыз деп ашық хат жазды. Оның басқасында коммунист Серікболсын Әбілден жүрді. Ал енді осынау халықтың тілегіне Назарбаев қалай жауап берді? Жер мәселесіне қатысты ешқандай референдум болмайды. Ондай коммунистік кертартпалыққа жол берілмейді деп мәлімдеді Назарбаев. Ақыры 2003 жылы маусым айында Назарбаев жер кодексіне қол қойды. Сонан бастап жеке азаматтар мен заңды тұлғаларға ауыл шаруашылығына арналған жерді сатып алуға құқық берілді. Бірақ оппозициядағы депутаттар мұнымен тоқтаған жоқ. Серікболсын Әбілден бастаған депутаттар бұл заңның бәрібір күшін жоятын референдум өткіземіз деп тағы да шапқылады. Отан партиясы, қазіргі Аманат, сосын Азаматтық және Аграрлық партия дейтін кейін Нұр Отанға қосылған партиялар референдумға қарсы болды. Оппозициядағы депутаттарды ел бірлігін бұзғыштар деп айыптады. Референдум өткізу жөнінде бастамашыл топ сонда да тоқтамай, бәрібір орталық сайлау комиссиясына жеткенімен тіркемей қойды. Міне осылайша жер кодексін қоя тұрайық. Жерді сату мәселесін референдумда халық шешсін деген бастаманы билік су аяғы құрдымға кетірді. Ал оның соңы не болды? Оның соңында билік еркінсіді. 2016 жылы жерді шетел азаматтарына да сатуға болады деп шықты. Сөйтіп 2016 жылы Атырауда басталған жаппай наразылық митингісі бүкіл республикаға жайылды. Билік мұнан қатты шошынып, халықтың талабын орындауға мәжбүр болды. Ақыры бұл мәселені кейінге қалдырып, бертінде ғана соңғы сөзді айтты. Ал егер сол кезде оппозициялық күштердің ұсынысы қабылданып, билік референдум өткізуге келісім берсе, не болар еді? Онда кейінгі әуре-сарсаңның бірі де болмас еді. Мысалы, қазір миллиондаған гектар жерді мемлекетке қайтарып жатырмыз деп жүр билік. Ал сол кеткен жердің бәрін бұрынғы жер кодексі бойынша санаулы байлар меншіктеп алған болатын. Бірақ оны билік біздің қателігіміздің салдары деп айтқан емес, уақыт көрсетті деген осы. 2004 жылы маусымда Серікболсын Әбілден басқаратын Компартия съезі өткізіп, Назарбаевты биліктен кетіретін референдум өткізу жөнінде саяси мәлімдеме жасағанын айта кету керек. Мұның да дұрыс болғанын уақыт көрсетіп тұр. Ал енді биліктің өзі ұсынған референдумды өтпей қалған кезіне тоқталайық. Бұл да бір ерекше оқиға. Рет-ретімен айтып шығайық. 2009 жылы Нұрсұлтан Назарбаевқа өмірлік президент өкілеттігін беру мәселесін билік көтерді. Қазіргі Аманат, бұрынғы Нұр Отан партиясы оны заңмен бекітуді ұсынды. Сөйтіп тұңғыш президент және елбасы туралы заң қабылдады. Қазіргі аманаты бар, басқасы бар, тайлы таяғы қалмай Назарбаев өмір бойы басқармаса күніміз қараң, референдум өткізейік деді.
Оған ерегісіп оппозициялық Алға партиясы Назарбаевты отставкаға кетіру жөнінде референдум өткізуді ұсынып жаппай қамалды. Ақыры Семейден Ерлан Сыдықов бастаған топ шығып, Назарбаевтың президенттік өкілеттігін 2020 жылдың аяғына дейін ұзартуды көздейтін референдумға қол жинауға кірісіп кетті. Осылайша биліктің белсенділері жаппай жабылып, Назарбаевсіз дүние бос деп жатқанда, ақштың Қазақстандағы елшілігі мұндай референдум демократия жолындағы кері шегініс болады деп ескерту тәрізді мәлімдеме жасады. ақштың реакциясынан кейін Назарбаев 180 градусқа кері айынып, референдумнан бас тартты да президент сайлауын өткізетін болды. Референдум өткізбесек болмайды деп қатты қошынған депутаттар да сайлауымыз дұрыс екен деп осыдан кейін құлай кетті. Ақыр соңғы сол парламент, сол билік кезіндегі әрекетіміз дұрыс болмапты. Жаздық жаңылдық деместен Назарбаевтан елбасы мәртебесін қаңтар оқиғасының тепкінімен ың-шыңсыз айыра салды. Мұны неге айтып отырмыз? Еліміздің бұған дейінгі тәжірибесі билік қаласа референдум өткізетін, бірақ ақыр соңғы халық қаласа хан түйесін соятынын көріп отырмыз. Осындай да болған, сау болыңыздар.